ғалымдарымыздың сөзі бар, әдебі жоқтың діні жоқ дейді. Адамның құлшылығы қаншалықты 100% дұрыс орындалуы мүмкін. Рүкіндерін, уәжіптерін, сүннеттерін бүкіл орнына келтіріп. Бірақ ол адамның әдебі жоқ болатын болса, ол адам арсыз болатын болса, онда ол не болады? Құлшылығының қабыл болуына кедергі болады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бар, бас муфтиіміз бар. Қазақстан өңіріндегі бүкіл мешіттер сол Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты мешіттер. Ал сол Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өзінің қойған ережелері бар, өзінің мешіттің ішіне қойған тәртіптері бар. Сол мешіттің ішіне тәртіптердің бірін айтатын болатын болсақ, мешіттің ішінде имамнан басқа өзге адам имамдыққа шығуға құқы жоқ. Имамдыққа сайланған қолында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бұйрығы бар адам ғана сол имамдыққа шыға алады. Екінші, сол мешіттің ішінде имамға бой ұсынуы міндетті болады. Және сол мешіттің ішіне кіргеннен кейін мешіттің ішінде Абу Ханифа мазхабыменен оқылу міндетті болған істерден. Кей жағдайларда сәләфит бауырларымыз бар, олар әлбетте Абу Ханифа мазхабында емес, олар мазхабты ұстанбаймыз дейді. Бірақ оларға айтатынымыз, сол мешіттің ішіне кірген кезде әмин мәселесін мешіттің ішіндегілер жамағат қалай айтып жатыр, имам қалай айтып жатыр, солай айту сіздің де әдебіңізге кіреді. Сондықтан да осы мешіттің ішінде кіргеннен кейін Алланың үйіне кірдім деп әдетті болу, ол сізбенен бізге міндетті болған істерді. Мешітке кірдің, Алланың үйіне кірдің. Сен бір беделді адамның алдында тұрсаң, қалай болса солай тұрмайсың ғой, етек-жеңіңді жиып әдепті болып тұрасың. Дәл сол секілді мұсылман мешіттің ішіне кірген кезде суға түскен балықтай болып, рахаттанып, мешіттің ішінде әдебіменен имамға бой ұсынып, құлшылықты орындап кету сізбенен бізге міндетті болған істерден.